Украинада яңы мудафа назиры. Бу вазифеге баш назирнан сабық муавины. Вебақтын жейжғал етілген территорияларынан реинтеграциясы меселелері бойынша назир Алексей Резников тайынленді. Онан тайынленмесі аққанда теклифні парламентке Володимир Зеленский yolлады. Bundan evvel Украина президенті кечкен сененен март айындан башлап мудафа назиры вазифесін ижра еткен Андрей Таранға мінедарлық білдірді. В умовах війни всі наші військові віддають себе армії, віддають себе захисту нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності, нашої батьківщини, цілком віддають себе і повністю. Саме тому є поняття ротації, це стосується не лише бійців на передовій. Дуже важливо відміняти тих, хто віддався без залишку. Змінювати новими професійними людьми, зарядженими, як то кажуть, зарядженими на 100%. Тож ще раз хочу подякувати Андрію Васильовичу. Резников депутатлар огындай чықышта bulunғанда мудафа назирі оларақ не япажағыны білдірді. Оның айтқанына көре мудафа назирлігі өз қадемлеріне низбетен мұнасибетіні деңіштірмелі. Мудафа назирлігі баштап ве юқары шуранан профиль комитеті бірлешіп чалышмақ керек. Резников Украина Русияге күчлік қаршылық көстермелі деп сая. Війна з Росією триває вже 8-й рік. Гібридний характер конфлікту, воєнний потенціал держави-окупанта, а також безпекова ситуація у світі вимагають, щоб відповідь України на ці виклики була комплексною і адаптивною. Ціна ескалації має бути неприйнятною для агресора, а вартість тимчасової окупації наших територій постійно для них зростати. Сьогодні Міністерство оборони – це цивільне відомство. Саме його завдання – формувати політики і візію армії як одного із символів держави, а також створювати умови, щоб Збройні сили могли ефективно виконувати свою функцію – давати відсіч ворогу. Резниковның пікіріне көре Украина ордосы населянен темен етмек үшін мудафа назирлігінен стратегик санайы назирлігінен ішбірлігі мұйымдыр. О мудафа назирлігі тышышлері назирлігінен берабер кечірілежек арби дипломатияда еметлі олғанны білдірді. Наші сухопутні війська – одні з найсильніших на континенті. Грозною силою є українська морська піхота. Від згадки про ССО тремтять вороги, а про ГУР після Афганістану взагалі знає весь світ. Проте є лакуни у сфері протиповітряної, протиракетної оборони і потребують суттєвого посилення авіації і флоту. Мусимо дуже прагматично оцінити, де зробити акцент на розвиток власних спроможностей, а де раціонально залучати допомогу. Маємо системно працювати над підвищенням сумісності з країнами НАТО. У нас є значний простір для розширення практичної співпраці з Альянсом. Алексей Резников айтқанына көре барышы қачон күреште күшлі ордонын бұйық емиеті бар. Хочемо миру? Хочемо повернути Крим і окуповані території Донеччини і Луганщини? Треба підвищувати обороноздатність та стійкість країни. Ми всі з вами, як би тут не було, слуги нашого народу. І голос кожного з вас у безпекових питаннях – це не лише про солідарність, це про відповідальність і довіру, це за життя і за майбутнє нашої батьківщини. Алексей Резниковнан мудафа назирі вазифесіне тәйінленмесі үшін 273 халқы депутаты рей берді. Бұндан сон Резников ант берді. Баш назирнан яңа муавины. Вебақтын жейжғал етілген территорияларынан реинтеграциясы меселелері бойынша яңы назир вазифесіне Слуга народа фракциясынан халқы депутаты Ирина Верещук тайынленді. Очықшта бұлынғаны вақыт өз ішіні Украина милли телекесілік ве мудафа шурасы чықарған қарарларының еріне кетірілмесінің тешкірілівінден башлай жағыны қайдетті. Без адекватного фінансування багато що залишається просто гарними ідеями. Розумію, що бюджетних коштів не вистачає. Тому моїм пріоритетом буде мобілізація фінансових зусиль наших міжнародних партнерів для підтримки відповідних проєктів по Донбасу та Криму. Тут ми говоримо як про створення спеціального міжнародного фонду з фінансування, так і про публічно-приватне партнерство. Особливо в інфраструктурних проєктах в районах, прилеглих до тимчасово окупованих територій. Це, до прикладу, проекти, пов'язані з інфраструктурою постачання води в Донецькій та Луганській областях. Маріуполь – 64 мільйони євро, Попасна – 70 мільйонів євро, які фінансуються за пільговими кредитами від уряду Франції. Або, дякуючи уряду Туреччини, це будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Верещук білдіргенне көре ішінің мақсады емешғал етілген территориялар әмде анда яшаған инсанларыны Украинаға қайтармақтыр. О devlet халқынен қавушып, оңа қол тұтмаға ве ярдым етмеге олмалы деп қайдетті.
Нам потрібен більш якісний контент, більш продумані та збалансовані меседжі та наративи. Ми маємо навчитись дивитись очима наших людей, які живуть там. Бо зрештою ми боремось саме за їхні серця. Верещук айтқанына көре Минск анлашмалары ве Штайнмайер формуласыны музакире этмезден эвел башта Украина телекеслік меселеріна чезмелі. Мінські угоди підписані і українською стороною. Ми не відмовляємося від їх виконання, але безпекові питання мають бути передовсім. Перед тим, коли ми переходимо до політичних питань, врегулювання конфлікту на Донбасі, міжнародного збройного конфлікту, нам треба виконати безпекові питання. І коли Україна це робить, Російська Федерація відмовляється від виконання бодай би безпекових питань. Вона відмовляється навіть від того, щоб визнати себе стороною. Назир Қырым ве Донбасс мұтлаққа ишгалден азат етілежегіне инанғанын айтты, ама бұл не вақыт олacak суаліне жауап бермеді. Розуміємо, що не все залежить від української сторони, але ми робимо все залежне, щоб цей час та день настав. Тому я не називатиму дати та часу, але точно знаю, і я це казала у своїй промові, цей час і день настане. Ирина Верещук вақтынча ишгал етілген территориялардан келген яшларынан тасилі вейішке кіруіне айры диққат бермеге сөз берді. Бұнен берабер реинтеграция мәселелері бойынша сабық Назир Алексей Резников ве хусусан меджлиске минедарлық білдірді. Я дякую пану Резнікову за продуктивну роботу на чолі міністерства. Також хочу подякувати профільному комітету на чолі з паном Дмитром Лубінцем. Окремої подяки варті наші волонтери, експерти та громадські інститути. І, звісно, особлива подяка Меджлісу, кримсько-татарського народу. Чок, сак, олунис. Дякую вам велике. Верещук баш Назир Муавинове вақтынча ишгал етілген территорияларынан реинтеграциясы мәселелері бойынша Назир вазифесіне тайынленмесі үшін 318 халық депутаты рей берді. Путин огынды ялтақлану фонан тежаузыны тек арттыра. Меджлис рейсі Фачубаров қайдеткеніне көре Кремль етекчісі ишгал етілген ақиярны зерет еткені вақыт Беларусияның танылмаған президенті Александр Лукашенко еле видеобақ бастасының конференция кечірілмесі халқара ұқуғының бозылуыдыр. Халқара ұқуғының бөлі цинек бозылуы инсанлар репрессияларға оғратылмасы, инсанлар қырсызлануы ве ишгалжелер үкіметі тарафындан өлдірілмесі халқара тешкілячыларының кесен-кес олмағанларының бағлыдыр дей Меджлис рейсі. Рифат Чубаров емин Бірлешкен Миллетлер, Авропа Шурасы, ОБСЕ, дүния лидерлері ұлған девлетлерінің үкімет ве парламентлері Қырым Ярамадасы азат етілмесі үшін Русияге басқыны парттырмалы. Многие современные политики не могут не осознавать, что проводимая ими политика умиротворения Путина лишь поощряет агрессивные действия Кремля. Представляется, что страшные уроки социальных катастроф 20-го столетия, вызванных преступлениями двух тоталитарных режимов коммунистического СССР и нацистской Германии, вследствие которых было убито более 100 миллионов людей, не стали уроком для многих современных политиков. Но уроки никогда не поздно учить. Начните с первого задания. Перестаньте встречаться с убийцей и бандитом, пока он не вторгся в ваш дом и не разорил вашу страну. Украина ве Европа Шурасы 2023-2026 сенелері девамында еріне кетірілмек керек олған әрекетлерінің планына бера-бер азырламаға аңлашты. Мұны Украина тышышлері Назир Дмитро Кулеба Европа Шурасынан баш катибы Мария Пейчинович Бурич еле көрішкен сон матбуат васталары үшін конференцияда білдірді. Дмитро Кулеба емин Украина ве Европа Шурасы арасында аңлашмамазлықлар битті, шымды олар умуми файда үшін ішбірлік япа біле. Оның айтқанына көре Украинаның Европа Шурасының ишбірлігі уч йөнелеште инкишаф ете біле. Оларның арасында инсанақларының қорчаланмасы, ұқуқ үстінлігінің кефалет етілмесі ве демократик институтларының қавилештірілмесі. Бұнен берабер Кулеба Европа Шурасы Русия тарафындан Қырымнан ишғал етілмесіні тағбих еткенні қайдетті. Бұны Назирлер Шурасы комитетінің ишғал етілген Қырымда инсанақларының бағлы вазиет бойынша қарары ве парының ярмадыда Қырым татарларының ақлары бозылмасы аққанда резолюциясы таздықлай. Мария Пейчинович Бурич Европа Шурасы Украинаның бүтінлігіні дестеклегенні қайдетті.
Обидва документи містять конкретні позиції на підтримку територіальної цілісності та суверенітету України, захищають права людини у тимчасово окупованому Криму. Кремль має припинити окупацію та відновити територіальну цілісність України у її міжнародно визнаних кордонах. Для всіх очевидно, що тимчасова окупація Криму підриває норми міжнародного права та принципи Ради Європи, яка стоїть на захисті демократії, прав людини та верховенства права. Ми поділяємо з генеральною секретаркою думку, що Росія має скасувати заборону діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, припинити призов кримчан до лав російської армії. З нетерпінням очікуємо на першу доповідь генеральної секретарки щодо ситуації з правами людини в тимчасово окупованому Криму. Готові до співпраці з нею на цьому напрямі. Рус ишгалчылары Украина аскеріні яралаған. Бірлешкен Құбетлер операциясынан штабында білдіргенлеріне көре, арби екімлерінің незаретінде болуна. Оның алы тұрғындар. Кечкен күн душман Южное ве Золотое Уч қасабаларыны қорчылаған Украина аскерлері позицияларыны ағыр майынларынан ұжым еткен. Новоалександровка, Новозвановка ве Лобачева көйлері жібарында танқа қаршы граната атыжы тіртібатлары, бұйы калибрлы құршын атыжы тіртібатлары ве башқа селянин атеш açылған. Украина арбилері душманға қаршылық көстерген. Від початку доби, 4 листопада, з боку російсько-окупаційних військ зафіксовано одне порушення режиму припинення вогню із застосуванням заборонено мінськими домовленостями озброєння. Біля Мар'їнки ворог відкривав вогонь з мінометів калібру 82 мм. На збройні провокації противника українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили його припинити вогневу активність. За поточну добу втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. Украина телекөстілік қызметі Украина девлет органлары критик инфраструктура объектлеріне қаршы 5000 киберужум япқан Армагеддон тешкілятынан хакерлері кім олғанына белгіледі. Бұл етілген Қырымдаки ФСБ хадимлерідір. Мақсус қызметлер тарафындан гізледен діңленген лақырдылары ФСБ хадимлерінің киберужуміне алақасы бар олғанына таздықлай. Хакер группасынан 5 іштіракчысыне девлет хайнлігінде шеклену филиан етілді. Электрик станциялары, қыздыру ве сув теминаты системалары, телекөстілік ве мудафа секторы, девлет муэсселері ве малюмат системалары хакер ұжымлерінің объектлері олды. Там, смотри, появилось это диски, он подключал. Саня уже заходил, да. И я как раз сижу сейчас дисков у него. Я как закончу полностью, все скопирую, тогда Саня попросишь, я там в папочку отдельную положу, чтобы он тебе забил это Он все. уже говорил, там есть парочка интересных моментов. За наявною інформацією, хакерське угруповання «Армагеддон» – це спеціальний проєкт ФСБ Російської Федерації, який прицільно працював по Україні. Цей напрям роботи координує 18-й центр ФСБ Російської Федерації, відомий як Центр інформаційної безпеки, з дислокацією в місті Москва. З моменту початку російської агресії у 2014 році цей підрозділ ФСБ здійснив понад 5000 кібератак та намагався заразити понад 1500 урядових комп'ютерних систем. Днепр шері 2 аптадан зиеде қырмызы карантин зонасында болуна. 8 хастаханеде ковид хасталары үшін 2000 ятақ айырылды. Оларынан %65 толыдыр. 8 санлы хастаханеде ковид хасталарына кешкен апталы башладылар. Анда 100 хаста үшін ер азырланды. Шымдылық хастахане кереклі олған илячылар, левозимат, оксиген ве шақсен озы құлланған қоршылав шейлерінен темин етілген. Анда 63 ковид хастасы ята. Возраст на сегодняшний день и 40-летние, и 60-летние, и 80-летние поступают в любом возрасте такие пациенты. Юқыншылы бөлікте ятқан хасталарынан чоқусы оксиген концентраторы ярдымынан нефес ала. 95% пациентов – это невакцинированные пациенты. Наиболее часто это осложнение коронавирусной инфекции, это двухсторонняя пневмония. Люди были не подготовлены, хотя было в средствах массовой информации о том, что нужно вакцинироваться, и вакцинация – это первый способ профилактики с COVID-19, но люди это не услышали.
Саглык назирлигинин малыматына көрө 8 миллион украин ковидке каршы 2 дозанен ашыланган. Буда Украина иалесинин 17,5%дыр. Саглык назиры Виктор Ляшко Киев сакинлеринин ярысындан зиядеси ич олмаганда вакцинанын биринчи дозасын алганын билдирди. Bundan гайры Киев, Полтава ва Днепропетровск вилаятлеринде де ашыланганларынын көстергичи 40%дан зиядедир. Найгірші показники вже досить тривалий час у Закарпатській області, де вакциновано всього 23,2% дорослого населення, та Волинській області 25,2%. Від відсотків вакцинованого населення напряму залежать епідемічні показники. Це ми бачимо на прикладі Моршина, де вакциновано близько 70% дорослого населення. Виктор Ляшко кайд эткенине көрө ашыланган инсанлар 5 кере сирек хасталана ве 10 кере сирек хастаханеге түшө. Кечкен күн чин вирусы 27 биңден зияде Украинде белгиленди. 14 биңден зияде инсан түзелген. 699 киши хасталык агырлашмасы нәтижесинде вефат эткен. Ишгал етілген Қырымда яңа ковид рекордлары. Кечкен күн демамында чин вирусы 1100 кишиде белгіленді. 30 хаста хасталық агырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Хасталарынан сайысы артқаны үшін ишгалчылар хакимияты яңа сыңырланулар көрсете. Октябрьнын 30-дан ноябрьнын 7-сіне қадар ратлық күнлері оларақ илан етілді. Ресторан, кавехане ве дигер жемаат топлашқан ерлеріні зиярет етмек үшін QR-код яда менфи ПЛР тест көстермек керектір. 65 яшындан буйық олып ашыланмаған инсанларға евлерінден чықмаға ясақ еттілер. Хасталарының сайысы экселмесе ишгалчылар ратлық күнлеріні даада девам еттірмеге планлаштыра.